Дәл қазір тікелей эфирде республикалық ақпараттық штабының брифингі өтеді. Бұл жолы мамандары су басқан өңірлерде тұрақты эпизодикалық жағдайды сақтау туралы баяндайды. Мақпал, кеш жарық, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, армысыздар, құрметті әріптестер, құрметті көрермен. Республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Добрый вечер, уважаемые коллеги, уважаемые телезрители. Республиканский информационный штаб продолжает свою работу в прямом эфире. Спикерімізбен таныстыра өтсем, Олжас Тілебалдин, Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми өкілі. Олжас мырза, сөз кезегі өзіңізде. Кеш жарық, құрметті әріптестер. Жалпы су тасқынына байланысты су басқан аймақтарда Сібір жарасы мен мал қорымдары көмілген. Алайда бұл аумақтарда эпизоотиялық жағдай тұрақты болып отыр. Сібір жарасын көму жануар өлген жерде көмілген ауру қоздырғышының тарихи ошақтары екенін сіздердің назарларыңызға жеткіземіз. Осылайша бұл объектілерді орнын ауыстыру мүмкін емес. Сонымен қатар Сібір жарасынан өлгеннен кейін жануар өртеу жолымен жойылады. Ал күл бетондалатын саркофаг жасап көміледі. Оның айналасына дезинфекциялық құралдар салынады. Көмілген аумақ оқшауланған, ал осы учаскелерді індеттің болуына жыл сайын мониторинг жасалады. Осы уақытқа дейін аурулардың жер бетіне шығуының бірден-бір жағдайы фактілері анықталған жоқ. Су басқан учаскелерден су кеткеннен кейін сол жерлерден топырақ сынамалары алынатын болады. Ол үшін тиісті мамандар осы өңірлерге барып, тұрақты жұмыстарды жүргізіп жатыр. Сонымен қатар, су басқан аймақтарда Сібір жарасына қарсы жыл сайынғы вакцинация жыл басынан бері жоспарлы түрде жүргізіліп жатыр. Мал қорымдарына келсек, бұл объектілер жұқпалы аурулардан өлген жануарларды жоюға арналғанын сіздердің назарларыңызға жеткіземіз. Яғни, мал қорымдарын су басқан жағдайда да аса қауіпті инфекциялардың пайда болу ықтималдығы жоқ десек болады. Осындай нысандардың барлығы да су ағуына байланысты тексеріледі. Жалпы су басқан аймақтардағы эпизоотиялық қауіпсіздік мәселелері жергілікті атқарушы органдармен және Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігімен үйлестіре отырып, ауыл шаруашылығы министрлігінің тұрақты бақылауында. Барлық қажетті ақпаратты ауыл шаруашылығы министрлігі ресми арналар арқылы жедел жеткізетінін хабарлаймыз. В связи с паводками в зонах потопления оказались захоронения сибирской язвы и скотомогильники. Однако эпизоотическая ситуация в этих местах остается стабильной. Доводим до вашего сведения, что захоронение сибирской язвы – это исторически сложившиеся очаги возбудителя заболевания, который был захоронен на месте гибели животного. Таким образом, перемещение данных объектов не представляется возможным. В то же время, после гибели от сибирской язвы животные утилизируются путем сжигания, а пепел закапывается созданием бетонирующего саркофага, вокруг которого производится закладка дезинфицирующих средств. Захоронение герметичное, а ежегодный мониторинг на наличие спор на данных участках до настоящего времени не выявил ни одного случая выхода спор на поверхность. После отхода воды с затопленных участков также будут взяты пробы грунта с этих захоронений. Для этого соответствующие специалисты уже выехали в эти регионы и производят отбор проб. Кроме того, ежегодная вакцинация против сибирской язвы в регионах потопления проходит с начала года в плановом порядке. Касательно скотомогильников, довожу до вашего сведения, что эти объекты предназначены для утилизации животных, павших от незаразных болезней. То есть, даже в случае потопления скотомогильников, вероятность возникновения особо опасных инфекций отсутствует. Все объекты подобного рода также по мере схода воды будут проинспектированы. В целом, вопросы эпизоотической безопасности в регионах потопления находятся на постоянном контроле Министерства сельского хозяйства в координации с местными исполнительными органами и Министерством здравоохранения Республики Казахстан. Вся необходимая информация оперативно доводится Министерством сельского хозяйства через официальные каналы.
Рахмет, Олжас Мырза. Құрметті әріптестер, құрмет көрмен, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.